Ломоносов атындағы Мәскеу мемлекеттік университеті Қазақстан филиалына жаңа ғимарат берілетін болды. Бұл аталған оқу орнының 20 жылдық мерейтойына мемлекет басшысының тартуы. Салтанатты жиынға қатысқан мемлекеттік хатшы Қырымбек Көшербаев президенттің құттықтауын оқып, қатысушыларға осындай сүйінші хабарды жеткізді. Жалпы бұл білім ордасы Қазақстан мен Ресейдің ағарту саласындағы тығыз байланыстың нышаны деуге болады. Аталған алашылғалы бері 2000-нан астам маман даярланды, соның ішінде бакалаврдан бөлек магистрлер де бар. 5 кафедра жұмыс істейді. Өткен тарихқа көз салсаңыз, Қазақтан талай асыл арыстары Ресейде білім алып жетілді. Арғы заманда да кешегі кеңестік кезеңде де, бүгінгі тәуелсіздік уақытында да біздің білім іздеп, ілім қуған жастарымыздың көбі Ресейді таңдады. Себебі ондағы білім берусінің тамыры терең. Соның бірі тіпті бірегей Ломоносов атындағы Мәскеу мемлекеттік университеті. Аталған оқу орнын бітірген талай түлек бүгінде азат Қазақстанның әлеуметтік-экономикалық ахуалын көтеруге белсенді түрде атсалысып жүр. Наши выпускники получают образование для Казахстана. Біздің түлектеріміз үлкен сұранысқа ие. Олар халықаралық компаниялар, танымал университеттерде еңбек етуде. Уақыттың өзі Қазақстанда сапалы білім беретін, ал дипломы Ресей және әлемде мойындалатын оқу орнының қалыптасқандығын көрсетті.